Астана балет мемлекеттік театры алғаш рет гастрольдік сапармен Қарағандыға барды. Би ұжымы екі күн бойы арқа жұртын классикалық туындылармен сусындатып, рухани азық сыйламақ. Алғашқа қойылымды аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы тамашалап қайтты. Астана балет мемлекеттік театрының ашылғанына небәрі жыл өтсе де репертуары асабай. Бұл күні қарағандылықтар әлемдік классика жауһарлары Николай Римский-Корсаков, Александр Бородиннің шығармалары желісіне қойылған билерді тамашылады. Сонымен қатар ұлттық хореографиялық өнердің озық туындылары да сахналанды. Бекзат өнерді бағалайтын жұрт бұл күні залда иін тіресті. Мы с большой ответственностью всегда. Біз әр қойылымға үнемі үлкен жауапкершілікпен қараймыз. Көрермендердің көңілінен шығуға барымызды саламыз. Бүгінде бишілеріміз сахнада шынайы махаббатты, жастықты, әдемілікті көрсетуге барын салды. Труппадағы 30-дан астам биші үнді, Жапон, Қытай билерін сәтті орындап шықты. Сонымен қатар бұл күндері қарлығаш, жібектің түсуі, аққу композицияларда жұрт назарына ұсынылмақ. Екі күндік концерт Қарағанды қаласының 80 жылдығына тарту, дейді бишілер. Біздің осы өнеріміз шашу ретінде қабыл алыңыздар дегіміз келеді Қарағанды жұртшылығына. Елбасымыздың беделді жобасы негізінде құралған жас коллективіміз өзінің жастық өнерін би арқылы өзінің бүкіл барлық махаббатын осы халыққа сыйлады деп айтқым келеді. Би ұжымы ертеңде Қарағандыда өнер көрсетпек. Ал жыл соңына дейін гастрольдік сапармен Франция, Австрия, Ресей және Корея елдерін аралап қайтуды жоспарлап отыр. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысынан.